Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. 24 кезет арнасында сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен біргемен Бахтияр Хамид. Кедендік одақ күшіне енгелі бері Беларусь, Ресей және Қазақстан экономикаларының ортақтасқан жай бар. Осы орайда отандық бизнеспен тауар өндірушілердің мүдделерін мемлекеттік деңгейде қорғау міндеті басты орынға шығып отыр. Бұл бағытта қандай жұмыстар жасалып жатыр деген сауалды бүгінгі хабарымызға арқау етпекпіз. Студия қонағы Еуразиялық экономикалық комиссияның бәсекелестік және монополияға қарсы реттеу бойынша алқа мүшесі және министрі Нұрлан Алдабергенов. Нұрлан Шәдібекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді Нұрлан Шәдібекұлы, осы кедендік одақ күшіне енгелі бері отандық сауда орындары мен дүкен сөрелерінде, мәселен, мына ресейлік өнімдер біршама көбейді, олардың бағалары айтарлықтай арзан. Бұл әрине біз секілді тұтынушыға жақсы, әрине тауар өндірушілер үшін қиын жағдай болуы мүмкін. Осындай жағдайда отандық, осы қазақстандық тауар өндіруші өзін қалай сезінуде? Дұрыс айтып отырсыз, егер осы мына кейін кезде кейбір осы магазиндерді қарағанда байқап қаласыз, ресейдің тауарлары болып отыр, Беларусияда керіп отыр, бірақ олардың бағаларын қарағанда кейбір тауарлардың бағалары төмен болып отыр. Әрине ол мына тұтынушыларға жақсы бір жағынан. Бір жағынан ассортимент үлкен болып отыр, бағалар да төмен болып отыр. Ал енді өзіміздің кәсіпорынға қарағанда, кәсіпорынға әрине ол қиыншылық деп біз ойлап отырмыз. Бірақ бұл жағдайда біз айтып отырмыз, осы Қазақстан, Ресей, Беларусь осы тең бәсекелестікте біз жұмыс жасаймыз деп біздің ойымыз ғой. Әрине енді көбінесе халықтан біз естіп отырамыз, мына Ресейден кейбір тауарлар келіп отыр, мүмкін олардың бағалары төмен бе, ол қалай бағалар құрылып отыр, қалай ол Ресей арқылы, осы Қазақстан арқылы осы біздің жерімізден өтіп осы сауда магазиніне түскеннен кейін оның бағалары қалай төмен болады ма деп өте көп сұрақ келіп отыр өзімізге. Әрине оның бәрін анықтау үшін оны әрине біз осы мына бәсекелестік осы заңды біз жаңа нормаларды енгізуіміз керек. Дегенмен мысал қарасақ, магазинде егер осы Ресейдің бағалары төмен болса, біздің бәсекелестік агенттік оны кірген кезде сол мекемеге, Ресейдің мекемесі болсын, осы мына құжаттарыңды беріңдер, осы мына ақпаратты беріңдер, қай бағамен бұл қабыл бала қалай құрылып отыр, дұрыс па дұрыс емес па, қандай ойларымен сол бағаманы қолданысып отырмасын десек, енді олар заң бойынша бермеймін десе құжаттарын бермеуі мүмкін. Дегенмен ол заңда жоқ. Әрине оны арғатай қалай қарайсың оны? Тек қана қазір уақытта біз тек қана осы сөзбен ғана сөйлейміз. Ал егер мысалы біз өзіміздің тауарларымызды Ресейге апарсақ, Ресейде өзіміз сатып алсақ, әрине ол жерде федералдық бәсекелестік орын келсе, олар айтуы мүмкін, сіз осы мына ақпаратты бізге беріңіз, құжаттарыңызды көрсетіңіз, баға қалай құрылып отыр ма деп. Енді тең бәсекелестік ретінде сататын болсаңыз жарайды дейді, біз оны көрейік дейміз. Ол нормалар заңда бар Ресейдің. Егер Ресейдің федералдық бәсекелестік орган осы мынау біз оны көреміз бе десек, көргізетін нормалар бар. Куәгерлер шақырам десе, куәлілерді шақырам десе, әрінде кейбір құжаттарында алып біз көрейік, анықтайып зерттейтін жағдайда ондай нормалар бар. Енді біздің ойымызша осы қазір уақытта егер осы бәсекелестік ретінде жұмыс істейтін болсақ, әрінде өз біздің мемлекеттің бәсекелестік заңымызда сондай нормалар болу керек. Бұл нормалар қазір уақытта осында ішікті нарықты қолдайтын, қорғайтын нормалар. Әрине қазір сол жұмысты біз осы өкіметпен жасап отырмыз. Біздің ойымызша осы келешекте алдымызда осы депутаттың парламенттермен жұмыс істейміз. Енді осы жылдың аяғына дейін біздің ойымызша сол осында жаңа нормаларды өзіміздің бәсекелестік заңда жоқ нормаларды біз енгізуіміз керек. Демек заңнаманың тиісті, заңнаманың жоқтығы қол байлау болып отыр дейсіз ғой? Әрине, әрине. Егер ол заңда болмаса, енді ол қалай қарап отырасың? Ал енді біз айтып жатырмыз, мәселен Ресейдің, Беларусьтің тауарлары біздің елге емін еркін келіп жатады. Ал қазақстандық тауарлар туралы солай айта аламыз ба? Мәселен жаңағы Ресейге шығуы, олардың әрине, әрине біз қазір осы Еуразиялық комиссия осы мынау трансшекаралық нарықтарды зерттеп отырмыз. Осы
біз Новосибирскіді көріп жатырмыз, Подольск, Курган, Челябинск, Омскіді. Осы қалаларда біз өзіміздің Қазақстан тавырларымызды көріп отырмыз. Дегенмен өжірді сырада болады, арақты болады, кеспеді Қазақтың лаңманды болып отыр, тұз бірнеше шайдарымызда сол қазы осы магазинде байқап отырмыз. Қазір уақыты, егер бұлай айтқанда, енді ақырында, енді осы қазы тауарларымыз Ресейдің нарығына түсі отыр. Оны біз байқап отырмыз. Енді ол, ал енді бақылау ретінде, біз оны қарап отқан, енді бағын айтып отырмыз, мына бәсекелестіктен болу үшін, біз бәсекелестік жоқсыз болмау ретінде, біз бақылау ретінде отырмыз. Жұмыс жасауды. Мүмкін біздің осы мына тауарлардың маркасын алып, немесе сол фирманың атын алып, біреу осы мына біздің тауар ретінде алып, басқа ретінде сату ретінде жұмыс жүргізіп жатырма деп, соны бақылау ретінде біз оны қарап жатамыз. Түсінікті. Енді Нұрлан Шәдібекұлы, трансшекаралық нарықтар деп өзіңіз айтып өттіңіз. Дәл осы мәселе 2012 жылы мына трансшекаралық нарыққа жатқызылатын өлшемдер деген бір бекітілген болатын, оған үш елдің президенттері қол қойды. Және мына жосықсыз бәсекелестікке байланысты да бірқатар өзгешеліктер, жаңашылдықтар пайда болды. Осы туралы айтып берсеңіз. Рахмет. Дегенмен осы Қазақстанға өте пайдалы. Өзіміз қазір мұнай өнімдерін шығарып отырмыз. Газды, электрқуатты, темір жол арқылы өте көп тауарларымызды осы Ресейге біздің ойымызша сүржіге апарып сатып, не болса басқа мемлекеттерге сатып алуға жұмыс жасап отырмыз. Әрине сол уақытта соны кім бақылайды? Бақылау ретінде жұмыс жүргізеді. Дегенмен қазір осы Қазақстан ішінде қарағанда, Қазақстан ішінде осы бәсекелестік ретінде тауарлар айланып отыр, оны мынау бәсекелестік өзіміздің агентіміз қарайды. Енді Ресейде бұл федералдық бәсекелестік орган қарайды. Әркімнің өз органы қарап отырады. Ал мына осы мына трансшекаралық нарықтардың ол жерінде оны қарайтын Еуразиялық комиссия. Дегенмен мекемелер өтілген ғой, олар екі мемлекетке істейді, не болмаса үш мемлекетке істейді. Олар қазір уақытта сауда ретінде үш мемлекет арқылы олар қатысынып отыр ғой, тауарларын жүргізіп отыр ғой. Әрине ол жерде ол Еуразиялық комиссия оны қарап жатады. Қазір сол осы мынау тауарлардың нарықтарын бақылау ретінде біз жұмыс жасап отырмыз. Комиссияға бұл қадағалау міндеті нақ осы мақсатпен беріліп отыр ғой сонда? Иә, сол мақсатпен беріліп отыр. Дегенмен біз осы өзімізге Қазақстанға керек, осы қазақ электрқуат сатуымыз керек, тауарларын сатуымыз керек. Тауарларын сатқан кезде Ресейдің нарығына кіргенде ертеңгі күні қиыншылық болмас үшін сол органға, Еуразия органға сол баламасын беріп отыр. Сол бақылау ретінде оны біз қазір соны қарап жатырмыз. Бұдан қазақстандық бизнес не ұтады деп айтуға болады? Енді ол Қазақстан бизнесі, әрине ол Қазақстан бизнесті біз қолдап жатамыз ғой. Егер оларда қиыншылық болса, не болса осы мынау темір жол саласында, егер тауарларын алып барып жатса, бірақ егер ол монополист болса, егер монополист болса, монополист болса екі мемлекетте, әрине ол Евразиялық комиссия қарайды. Әрине егер ол шешімін, Евразия комиссияның шешімін егер қолдамаса, әрине онда айыппұл салынады. Бірақ енді ол мына алдымыздағы келешектегі жұмыс қой. Енді бұл мәселеде комиссия ұлттық жаңағы монополияға қарсы органдармен бірлесіп жұмыс істей ала ма? Әрине енді бұл жұмысты тек қана бірлесіп қана істейміз. Бұл жұмысты осы квартал бойынша бір рет біз жиналамыз. Әрине қазір уақытта бірнеше заңнамалық нормативтік документтерді біз қалыңдағанбыз. Егер мысалы осы Ресейдің мекемесі, мысалы осы Қазақстанда жұмыс істеп отырса, мысалы бұзықшылық жасап отырса, әрине біз өзіміздің бәсекелестік органға бұры ақпараттық ретінде хабарлаймыз. Осындай тексеріс жүргізу керек, осындай құжаттарды алу керек деп. Олар сол жұмыс жасап, бүгінгі өзімізге шешімге қабылдайтынға материалдарын бәрін береді. Нұрлан Шәдібекұлы, енді осы тақырыпқа байланысты тағы бір сауал. Қателеспесем, былтыр үш елдің президенттері бәсекелестік туралы үлгілік, енді модельдік заң деп айтып отырмыз, соған қол қойды. Осы заңнамада мына
қазақстандық бизнесті қолдайтын жаңағы қорғайтын нормалар бар ма? Әрине, біздің қазір уақытта біздің ойымша біз ойланатын мынау өзіміздің бизнесімізді біз қолдауымыз керек. Өзіміздің бизнесімізді біз қорғауымыз керек. Мысалы, қазір салыстырғанда, егер осы өзіміздің кәсіпорындар, монополистер, кәсіпорындар болсын, егер бұзықшылық жасаса, әрине бәсекелестік агенттік келіп айыппұл салады. Ал енді қазір сол жағдайды біз басқа мемлекеттерде қарасақ, Европа мемлекеттерде қарасақ, Ұлыбритания, немесе Ресейді қарап отырсақ, ол жерде егер бұзықшылық жасаса, оны алдын ала ескертеді. Бірден жазаламайды дейсіз. Бізді бірден айыппұл салмайды. Егер тағы бұзықшылық жасаса, ол ескертеді. Ал енді үшінші ретінде ол айыппұл салынады. Ол мына бизнесті қолдайтын норма. Ол қазіргі уақытта өзіміздің бәсекелестік заңымызда, нормаларымызда бұл нормалар жоқ. Біздің ойымызша, егер дегенмен осы қазіргі уақытта біз бәсекелестік ретінде үш мемлекет болып жұмыс істеп отырмыз ғой. Әрине, егер бұл нормалар сол Ресейде болса, бұл нормалар Беларусия, не болмаса алдымызда әлі ВТО бар. Алдымызда. Басқа мемлекетте, Европа мемлекеттерінде бұл нормалар бар. Бұл отан бизнесті қолдайтын нормалар. Әрине, ол өзімізде болу керек. Сонда өзіміздің бизнесімізге жеңіл болады. Ал енді бұл заң Қазақстанның жаңағы өзінің бәсекелестік туралы заңымен қаншалықты былайша айтқанда үйлестірілген? Былтыр біз бірінші этапты өттік. Қазір уақытта енді үш мемлекетте де үш заң бар ғой бәсекелестік. Қазақстанның өзіміз заңымыз, Ресейде, Беларусияда. Әрине, былтыр біз бір этапты өткіздік, бір этапты біз сол заңдарымызды жақындаттық. Жақындатқанда осы кейбір нормалар бар, ол болу керек нормалар. Жоқсыз бәсекелестік норма, немесе картель, немесе мемлекеттік сату ретінде бақылайтын нормалар болу керек. Ол сол этапты біз өттік. Енді осы мына келесі этап, осы былтыр қазан айында үш мемлекеттің басшысы модельдік заңды қабылдады ғой. Енді сол модельдік заңға қарап, біздің қазір уақытта осы мына жылдың аяғына дейін қай мемлекетке қайбір нормалар керек ретінде керек болса, сол нормаларды өз ұлттық заңдарына кіргізу керек. Ал енді бұл заңнаманың осы өзіміздің тауарларды, қазақстандық тауарларды жаңағы Ресей, Беларусь нарықтарына шығаруда ықпалы қанша болмақ? Қандай болмақ ықпал? Енді ол жеңіл болу керек қой, дегенмен тауарларымызға. Әрине, мына бағана айтып кеттік, енді осы мына ұлттық бизнесімізді ол қолдап жүретін нормалар. Ал енді басқа, егер осы мына ішкі нарығымызды қарасақ, ішкі нарығымызды біз сақтауымыз керек, қорғауымыз керек. Әрине, бұл нормаларды енгізгенде, әрине, біріншіден мына ішкі нарығымызды қорғап жүреміз, екіншіден мына өзіміздің отан бизнесімізді қолдап отырамыз. Бірақ оған байланысты тағы бір кейбір нормалар бар. Біз айтып өтсек, осы мынау 2014 жылдан бастап қазір үш мемлекет ретінде электрондық сатып алу жұмыс жасап отыр. Электрон арқылы. Енді қазір уақытта осы мына өзіміздің бәсекелестік заңымызда осы нормалар, қарайтын нормалар өзімізде жоқ. Мысалы, тендер электрондық сауда жүріп отырады. Біз өзімізді біліп отырмыз ғой, көріп отырмыз, байқап отырмыз. Бір тұтынушылар келеді, ол бір бағаны береді. Сөнген басқа біреу береді, мен бағаны басқан береді. Олар келісті ма? Жоқ, келіскен жоқ па? Олар бірін таный ма? Танымай ма? Ол не бағаны, неге олар сол бағаны әдейі қойып отыр ма деп, сондай нормалар өзіміздің бәсекелестік нормалар, бәсекелестік ретінде заңды бұл нормалар жоқ. Түсінікті, Нұрлан Шәдібекұлы, сонау Мәскеуден келіп бізге осындай мағыналы сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Енді мына қазақ кәсіпкерлерінің, қазақ бизнесін қолдау, қорғау бағытындағы барлық жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.